Бүгін әлемге ең көп келетін киімдердің бірі джинсы туралы қызықты ақпараттарды айтатын боламын. Алғашқы джинсы кімдер үшін ойлап табылған және оның қалтасындағы кішкентай қалта не үшін ойлап табылғаны сізді қызықтырса, онда видеоны соңына шейін қараңыз. Джинсидің тарихы 19 ғасырда басталады. Оның авторлары Леви Страусс және Якобс Дэвис болып табылады. Олар ақш-та жұмысшыларға арналған өте мықты шалбар жасағысы келді. Сол кезде алтын іздеушілер мен шахтерлердің киімі жиі жыртылып кететін еді. Сондықтан тігінші Джейкоб Дэвис бір идея ойлап тапты. Ол шалбардың қалталарын темір зацепкалармен бекітті. Бұл шалбарды әлдеқайда мықты етті. 1873 жылы олар бұл идеяға ресми патент алды. Осы күн джинсидің туған күні болып саналады. Джинсы алғашқы кімдерге арналған? Алғашқы джинсы сән үшін емес еді. Оны киген адамдар шахтерлер, фермерлер, ковбойлар, құрылысшылар еді. Яғни бұл ең ауыр жұмыс істейтін адамдардың киімі болды. Себебі джинсы өте берік, ұзақ уақыт жыртылмайтын еді және кірді жақсы көтеретін еді. Неге джинсы көк түсті? Сіз де байқаған шығарсыз, джинсылардың көпшілігінің түсі көк түсті. Бұл кездейсоқ түс емес. Оны бояу үшін индиго бояу қолданылған. Бұл бояудың бірнеше артықшылықтары бар. Арзан, өте төзімді және кірді жақсы жасырады. Сондықтан жұмысшылар үшін өте ыңғайлы болды. Ал енді кішкентай қалта не үшін керек? Соны түсіндіріп берейін. Джинсида тағы бір қызық нәрсе бар, ол кішкентай қалта. Бүгінде көп адам оның не үшін екенін білмейді. Ал бастапқыда ол қалта сағатын сақтау үшін қолданылған. 19 ғасырда адамдар қол сағат емес, қалта сағатын қолданған. Джинсы қалай сәнге айналды? 1950 жылдары джинсы күтпеген жерде өте танымал болып кетті. Себебі Голливуд актерлері джинсы киіп фильмдерде ойнай бастады. Мысалы, Джеймс Дин, Марлон Брандо сияқты. Олардың фильмдері шыққаннан кейін жастар джинсыды еркіндік пен стиль символы ретінде қабылдады. Кейбір мектептер тіпті джинсы киюге тыйым салған еді, бірақ бұл оны одан да танымал етті. Ең қымбат джинсы келсек, 2001 жылы ескі шахтадан өте көне джинсы табылды. Бұл джинсы 1880 жылы тігілген екен. Ол атақты брендке тиесілі Levi's деп аталатын. Аукционда оның бағасы $100,000 асқан еді. Әйелдер джинсыды қашан кие бастады? Бастапқыда джинсы тек ер адамдарға арналған болатын. Әйелдерге арналған джинсы тек 1930 жылдар шығарыла бастады. Бүгінде джинсы ерлер, әйелдер, балалар барлығы киетін ең әмбебап киімге айналды. Сіз джинсы туралы осы фактілердің қайсысын бұрын білдіңіз? Пікірге жаза кетіңіз. Және видео ұнаса видеоға лайк басып, маған тіркеле кетіңіз.